сәлемдер өмет, ұлттық арнада кім білгір бағдарламасы. Бірнеше тілде еркін сөйлейтін адам білімдар кісі деуге лайық. Өйткені әрбір жаңа тілді оқып үйренген сайын адамның танымы арта түседі. Бір тіл білген бір адам, екі тіл білген екі адам деп бекер айтпаған. Венгр жазушысы Иштван Даби 18 жасында 18 тілді меңгеріп елге танылған. Тіл үйренуін өмір бойы тоқтатпаған ол 103 тілге дейін үйреніпті. Адам талаптанса алынбайтын қамал жоқ екені анық. Алай болса, біздің бүгінгі ойыншылар сондай азаматтар деп ойлаймыз. Білімдар, нағыз мақал, мәтел, жұмбақ, басқа дүниелерді жақсы меңгерген азаматтар, қош келдіңіздер. Ал енді бүгінгі ойыншылармен таныс болайық. Менің сол жағымда Асхат Тарған, Болатбек Досыбаев. Олардың қарсыластары Алтынбек Тәшімбетов пен Райым Вайс мырзалар. Енді өзіміздің дәстүріміз бойынша әр топтың аты болу керек. Аттарыңызды төртеуіңіз атап атқанша бір атау болу керек. Қандай ат қоясыздар? Алтын ми деп қойса қалай болады? Алтын ми. Өйткені біздің беретін сый сияпатымыз сол адамның басындағы ми бейнеленген. Біз мына алтынға тектес сары келіп тұрсыз. Алтын, алтын. Нақты миімін. Алтын ми. А, сіз алтын. А, сіз алтын, сіз оқсы ми. Жақсы. Сіздер күміс ми ма? Рас. Бірінші жеңгендерге алтын ми беріледі. Одан кейінгілерге күміс ми беріледі. Бос мұй. Қайсы? Жерайды күміс мұй болса күміс мұй. Алтын мұй, күміс мұй болды. Онда болды ғой, бізге болды ғой. Онда бірес алайық ба? Ал енді біздің жалпы сайыс 5 кезеңінен тұрады. Оның ең алғашқысы мың бір мақал деп аталады. Ойынның бірінші кезеңі мақал мәтелдерге байланысты болады. Ойыншылар экранда берілген суретке қарап, мақал құрастыру керек. Әр дұрыс жауапқа 5 ұпай беріледі. Тетікті бірінші басып үлгерген топ жауап береді. Қазақ сөзге тоқтаған халық қой. Талай қанқұйлы соғыс пен небір даулы мәселелерді бірақ ауыз мақалмен шешкен кездер болған. Сөз қадірін білетін адамға экранда көрсетілетін суреттердің сырын ашып, мақал мәтелдерді табу қиынға соқпайды. Жауабын дәл тапсаңыздар, әр сұрақтан 5 ұпай алып, жеңіске жол саласыздар. Сонымен алғашқы тапсырманы көру үшін экранға қараймыз. Сол суреттерге қарап мақал мәтел құрамыз. Дайынсыздар ма? Кеттік ендеше. Бірінші қандай мақал? Айта беріңіз, біз дайынбыз десек. Бірінші. Қорықпаңызшы. Қазір міне шықты. Ал енді қарайық. Қай жақ бірінші жанды? Көрің көшет. Сол жақ жанды ма? Басып едік негізі. Сол жақ бірінші жанды деп тұр, дұрыс. Не дейсіз? Үйт үрет керуен көшеді. Неге? Неге? Өйткені үйт үрет жатыр керуен көшеді. Қазақта сөз бар, үйт үрет керуен көшеді. Ол не үшін айтады соны? Айтыңызшы енді. Біреу ауызға келгенді айта береді ғой, соны айтады да. Әй, не қыласың оны? Үйт үрет керуен көшеді, қарамаған дейді. Оған үйрендіңіздер ғой, иә, үйрендік қап деп. Дұрыс, дұрыс. Үйт үрет керуен көшеді. Келесі тапсырмаға көшейік. Қандай мақал шығады екен қарайық. Ал суретке қарайық. Аа, десең. Қиындау екен. Қиындау. Ал, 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 ал. Ал талқыланды. Не көрдік? На бірінші рет қиындау тұр. Мақал мәтел ғой. Тамақтар тұр. Ас, иә? Ас көрдіңіз. Бір мақал ғой, бір мақал ғой бұл. Бұл мақалдың алғашқы жолы, екінші жолы, екі жолдан тұрады ғой. Адам жоқ. Осы бір мақал айтты, екі мақал. Бір мақал, толық бір. Төрт суретте бір мақал, иә? Төрт суретте бір мақал шығады ғой. А, жалғастырайық. Сіз басып қалдыңыз ғой. Не болды сонымен? Мен бір мақал жалғыз қалып та мыйма. Ал соны көрейік, ол қайсы? Бірақ мына жақтары келіңкіремей тұр. Аха. Айтып көріңіз, мүмкін кеп қалар, кім біледі? Жоқ, жоқ. Мүлдем келмейді екен. Мүлдем келмейді екен? Мына дәріні көрдім де осы дәріні. Дәрі ма, ауру ма? Қандай келді соған? Белгісіз ғой. Ішің ауырса, аузың тый деген сияқты. Тамақ келді да, мыйыма. Сондай мына жағына кішіне келіңкіремей қалды. Келмей қалды, иә? Тамақ. Ас бұл енді ас болды ғой. Ас. Ас адамның арқауы деген сияқты бір нәрсе. Ас. Бірақ мынау дәрі. Ас адамның арқауы деген де бар, бірақ ол емес. Не қанша? Ойланай. Қалдайық сурет қалдайық жеке жеке. Біріншіні көріп тұрмызше ауырмайтын жол іздедік. Ас тамақ көріп тұрмыз. Ас. Кемейді ғой. А? Ас көріп. Ас көріп тұрмыз. Ана келесі сурет немене? Жер шары. Яғни жер. Иә? Анау ас, анау жер. Астындағы одан кейін қарап астын іш деген ауру адам, иә? Ауру адам. Ауру.
Ал ең соңғы, ең соңы немене? Ауырып емізгенше ауырмайтын жолыз емес па? Жоқ, жоқ. Ана адам тұр ғой, е? Адам тұр, е. Яғни ана белгі немене? Тұрмайды деген белгі, е? Тұрмайды деген сөз екен, е? Сонда? Сонда? Ас тұрған жерде? Ас тұрған жерде дерт тұрмайды. Дерт тұрмайды. Ауру тұрмайды. Бассаңдар шеді, бассаңдар. Басты. Басты. Біз айттық қой бірақ. Жоқ, басу керек қой, басу керек. Басу керек екен да. Мына не үшін қойдық? Енді біз айттық қой, мына жақ бас, мына қайталайын. Біз сияқты тұрған бізде айттық қой, басу керек. Бұл ойынның тәртібі. Апай, мен ағай, мен айтайыншы. Айтыңызшы. Содан кейін, иә, сен орнынан тұрып қолын көтердің. Ана жамырап айтқанша, қол көтеріп басып. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Яғни, ас тұрған жерде. А жер шарын ел. Ауру болмайды. Ауру тұрмайды. Жер шарын ел. Жер шарын ел. Тұрмайды. Яғни, ас болған жерде ме? Жер ғой, жер ғой. Ас тұрған жерде ауру тұрмайды. Тұрмайды, ана тұр ғой. Бес ұпайларыңыз құтты болсын. Бес-бестен болпаймыз. Я, әр дұрыс жауапқа бес ұпай. Не, базы жер отыстыр дейміз. Келесі суретке қараймыз. Қара, қара. Не болды, не болды? Не ой келді? Не көріп тұрмыз? Басып қой, ойлана берейін бе? Басып қойды мен, көрдіңіз? Сіз басам дегенше басып қойды. Не, не болды? Біріншіде суретте не көріп тұрмыз? Жазу, көмір, өртісіп тұру. Мынау әлем ба, әлем? Уақыт па, бірдеңке? Не болды сонымен? Сон біз қазір сон талқылап алсақ па деп отырмыз. Яғни біз сөздер көріп тұрмыз, бірінші суреттен. Иә. Сөз? Сөз, көмір ма? Мен айтсам болады ма? Бірдеңке өмір. Мен айтсам болады ма? Ал? Көп сөз көмір, аз сөз қалай? Уақыт болады. Уақыт. Жоқ, анау нені тұрған? Сөз болғанда не болды? Қандай сағат? Алтын. Алтын. Сонымен? Аз сөз алтын. Сонымен? Көп сөз көмірі, аз сөз алтын. Алтын. Ал енді оны қарай ой келді. Қандай ой келді? Өйткені сөз дедіңіз, көмір дегеннің есіме түсті. Анау сөз аздау ма екен? Аз, иә. Көп сөз. Жарайды, бес ұпайларыңыз құтты болсын. Көрдіңіз бе? Өзім ай, өзім ай. Мен ойлап тапқан жоқ. Иә, халық ойлап тапқан. Иә, иә. Бірақ өзіңіз ай, өзіңіз ай. Өзім деген өзіңіз үшін деген қазақта. Мыналарыңға айтып, иә. Жақсы. Майып, майып. Ары қарай кеттік. Ары қарай кеттік. Алтынға сай болайық қыз. Жиі айтатын. Ойлана берейікші, басып қой. А, басып қой. Ол да әдіс, ол да әдіс. Не болды? Анау? Бидай. Бидай. Астық. Ал. Анау? Тамақ. Сүйрі лағман. Тұрдыңыз, тұрдыңыз, тұрдыңыз. Тамақ. Ал. Біздің жауабымыз дайын тұр негізі. Қазір қателесе, сіздер жауап бересіз. Анау алтын қоям мынау тұрған. Таспен ұрғанды таспен ұрма? Бәрекелді деп қойсын. Дұрыс емес. Иә, алтын. Анау тас. Тас. Ал. Таспен ұрғанды таспен ұр. Беске дейін санаймын қазір. Таспен ұрғанды таспен ұр емес пе? Жоқ, жоқ. Бір. Жоқ, қате. Қате жауап беріп қойыңыз сонымен. Не дейсіздер? Енді біз мына арпа бидай ас екен, алтын күміс тас екен деген сөз. Дұрыс па емес па? Ата әженің жиі қолданатын мақал деп. Иә, иә, иә. Дәл жауап болу керек, дәл, дәл. Дәл жауап екен. Қандай керемет мақал, да? Сыйластық сондай ойыны болып жатыр, иә? Бірде сіздер, бірде біздер алып жатырмыз ұпайды. Осыдан ризасыз ба? Жақсы, кете берейік енді. Ал соңғы мақал қалған екен. Көрейік. Осыны біз ала салайық. Басыған қалай кетті? Димаш түгір. Ал басып қойдыңыз ал. Димаш түгір басыған қалай кетті? Ал жер сай. Қандай мақал? Судың асты ма? Бір нұсқау беріңізші жаңағыдай. Қандай нұсқау? Не, Димашты көріп тұрмыз. 5 секунд деп сізге айта салдым ғой. Мен уақытты көп неттім. Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ, ол кісілер. Табу керек. Нұсқау айтсаңыз ең болмаса. Енді Димаш көріп тұрмыз. Ол қандай азамат? А? Өнерпаз. Ал? Өнерпаз. Әнші ғой енді. Әлемге танылған. Дұрыс айтасыз. Енді соған байланысты мақал бар ғой енді. Сонымен? Ал, сіздерде нұсқау бар ма? А? Жоқ па? Қазір. Суретте таласаңыздар, жауап тұр ғой, әр суретте жауап тұр. Өнер деп алдық. Жоқ, өнер, қазір біз соңғы нені таппай отырық, өнер, мынау... Анау немен екінші суреттер еді? Суға жүзу ма, дей бұл? Жер, не деп айтады, мынау суға сай. Жүзіп баратқан адамды. Ол жүзіп баратыр ғой, жүзіп баратыр. Сөз таппаным.
жүзіп барады, жүзіп барады. Су астында, су астында. Бірдеңке жүзу деген сияқты. Ал, мен? Өнер өмір тауға, қырға жүзу ма? Өнер тауға жүзеді, қырға жүзеді. Өнер өрге жүзеді. Өнер өрге жүзеді. Өнер өрге жүзеді. Дұрыс, өнер өрге жүзеді. Өр ғой, өр. Ай, сау болсын. Құрастырмайды ғой, өнер өрге жүзеді. Сіздердің ойларыңызды түсініп қойды, қағып алды. Мына жақ пысық екен. Неге сыбырласып, ақылдасқан дұрыс сияқты. Жаңа деп сіз біздің алып кеттіңіз ғой жаңа. Бәрекелді, сонымен енді қорытындылайық. 10-да 15 күміс би алда шықты. Алпыс келесі кезең 101 жұмбақ өтеміз. Екінші айналымның шарты бойынша қатысушылар жасырылған жұмбақты суреттерге қарап құрастырып, жауабын табу керек. Тетікті бірінші болып басқан топ жауап береді. Дұрыс жауап үшін 10 ұпай беріледі. Қытайдағы Тянзи таулары қолдан жасалғандай ғажап. Әк тасты биік таулар жап, жасыл ағаштар мен көмкерілген, алыстан мұнартып тұрған тауға тек фуникулермен шығуға болады. Осы таудың сұлу табиғаты «Аватар» фильмінің сүрушілерге шабыт беріп, кинодағы кейбір көріністер соған қарап бейнеленген екен. Бұл таулардың құпиясын ғалымдар әлі күнге дейін таба алмай келеді. Ал біздің осы кезеңдегі жұмбақтардың шешімін табу қиын емес деп ойлаймын. Жұмбаққа қалайсыздар жалпы? Әрине, көреміз. Ендеше суреттерге қарап, бірінші жұмбақты табамыз, содан кейін жұмбақтың жауабын табамыз. Қиындау екен. Сол үшін дұрыс жауапқа 10 ұпай беріледі. Өзі шақ жұмбақ жатырылады. Кеттік па? Қараймыз. Ал, яғни, бірінші жолы алыстан қарасам әппақ. Бірінші жолы өзім көмектесіп жіберейін сіздерге. Алыстан қарасам әппақ. Дәмін татсам бал. Дұрыс. Татып қарасам тәтті. Дұрыс. Ал ол не? Ол не? Жоқ, ол не? Бал не? Не, енді жауабы не? Алыстан қарасам әппақ. Татып қарасам тәтті. Татып қарасам тәтті. Тәтті. Не? Не? Қан шығар. А? Бал, бал. Бал? А, жоқ, бұл емес. Не ғой? Сүт шығар. Алыстан қарасам әппақ. Бір жауап керек, бір жауап. Не ғой? Уақыт па жа, не не? А? Уақыт па? Жоқ, бір жауап айтсаңдар. Жұмақ таптық қой біз. Екі. Жұмақ таптыңыздар, жауаптау керек. Уақыт. Үш. Біреуін айтсаңыздаршы енді, қайсы? Уақыт қой. Уақыт. Дұрыс емес. Жауабы. Алыстан қарасам әппақ, татып қарасам тәтті. Ойбай-ау. Жауабы тұр ғой енді. Бар ма жауап? Өмір шығар. Жоқ, жейтін нәрсе ғой, айтып отқан енді. Сонымен алыстан қарасаң өмір әппақ, өмір емес. Алыстан қарасаң әппақ, дәмін татсам тәтті. Тәтті. Сүт дейміз бе? Айтып тұр ғой өзің. Сүт. Жауап, а? Сүт, сүт, сүт. Қате, қате. Қандай дұрыс болған? Қан, қан. Бастың шеді. Мен бірінші бастым. Басуды ұмытқан жоқ, бірінші бастым, бастым. Райым, Райым мырза. Қарайық енді, қарайық енді, рас па? Кім біледі? Басында айтқан емес пе? Өмір дейді. Жұмбақ таптыңыз ғой, жауабын тауып керек қой. Жақсы, енді жалғастырамыз. Келесі жұмбақ, қараймыз. Ал? Анау қол, анау жылаған қыз, Мейрамбек және халық. Не болды, қандай жұмбақ? Айтсын, айтсын. Қол не істеп тұр? Так, енді бұны талқылау керек қой. Талқылаңызшы. Бірден кез латады, өнер жұбатады деген сияқты. Мақал. Сен мақал айтып жүрдің ғой. Ана қол не істеп тұр? Бір-біріне. Тиіп тұр. Тиіп тұр. Иә. Ти десең, қол кисе. Яғни тиіп кетсе, жылайды. Жылатады. Жылаған. Жылаған. Ары қарай. Енді екінші жол соған ұқсас болу керек. Жоқ. Өлең айтса ұнаған. Өлең айт, ән айтса ұнатады. Аха, дұрыс мы. Жұмбақ тапқан сияқтымыз, иә? Тиіп кетсе жылаған, дауысы көпке ұнаған. Мейрамбектің дауысы бәрі ұнайды ғой. Ол не? Иә. Енді бұны ойланайық. Ал ойланыңдар. Кетсе жылаған. Дауысы көпке ұнаған дейді. Дауысы көпке ұнаған. Тиіп кетсе жылаған. Иә, бұл инструмент қой. Ал алтын ми тобы кезек өздеріңізде. Тиіп кетсе жылаған. Иә, тиіп кетсе жылаған. Дауысы көпке ұнаған. Домбыра. Домбыра. Кезек олар да ғой. Ал. Қарайық енді. Біз басып айттық қой. Олар әлі біткен жоқ қой.
Талғаватырға дұрыс. Иә, инструмент деп тұрмын, қайсысы екен? Қобыз ба, домбыра ма? Домбыра. Иә, қобыз деп айтпағандарыңызға. Иә, домбыра. Екеуінің біреуі. Инструмент дегенді. Жақсы, енді үшінші жұмбақ. Үшінші жұмбақ. Көрейік. Қандай, не болуы мүмкін? Басу керек егер білсеңіз. А, басылды. Асекең басты. А, басты. Дұрыс. Анау қар. А. Мынау қыз не жеп тұр? Аппақ. Иә? Не ол? Анау қар аппақ. Аппақ деген деп аламыз, иә? Иә. Аппақ жеп көрсең тәтті ақ па? Келеді, келеді, иә. Дәмін татсаң тәтті ақ. Дұрыс, дұрыс, келеді жалпы. Жұмбақ қой, иә? Жобасы келіп тұр, жобасы келіп тұр, иә? Дұрыс тұр, жобасын, міне, дұрыс айтасыз. Дәмін татсаң балдай. Аппақ қардай, дәмі балдай. Осындай жұмбақ екен. Ол не? Ол не? Бастыңыз. Балмұздақ па? А? Аппақ қардай. Құсын қалай еді, аппақ қардай. Дұрыс дұрыс. Дәмі балдай. Дәмі балдай. Балмұздақ қой. Қалжы бересеңіз енді, қызық болсын. Енді басыңыз. Енді бересеңіз. Қалжы бересеңіз. Мұнжаққа қарайық. Дұрыс дұрыс. Балмұздақ. Тапты қау. Жөн мен негізі, мақал жұмақ жақсы. 20-да 10, алтын мей тобы алдыға шықты. Енді алма кезек сөйтіп тұрғанбыз ғой. Ал біз негізі бәрін тауып тұрған біз негіз аға. Ал біз келесі кезеңге өтеміз. Бұл айналымда суреттерге қарап әннің атауы мен орындаушысын табу керек. Қатысушыларға 5 тапсырма беріледі. Әрбір жауап 5 ұпайға тең. Музыка адамның ойлау қабілетін, жадын жақсартады дейді. Жақсы өн адамның көңіл күйін көтереді. Сондай ақ спортпен шұғылданған кезде музыка тыңдау төзімділікті арттырады екен. Олай болса, әсем мен кезегін бастауға рұқсат етіңіздер. Бұл енді өздеріңіздің тақырыптарыңыз, әнге байланысты, яғни суретке қарап әннің атауын айтамыз, иә? Иә, суретке қарап қандай ән екенін, әншісін айтасыздар, содан кейін ол суретте сол әннің бір шумағы алғашқы жолы жазылуы мүмкін. Сөздер жиі айтылатын, әсіресе қайырмасындағы ха-ха деген жерлер. Ал бастыңыз ал. Бәрінен де сен сұлу, сен сұлу. Неге? Неге? Ал қараңызды, талдаңыз ал. Мүмкін өтірік шығар. Бәрінен де сен. Бәрінен қыздардың арасынан сен деп тұр бір қызды. Айтып көріңіз. Көрсетіп тұр. Ал. Өзім сүйіп ұнатқан, бәрінен де сен сұлу, сен сұлу. Оу, деп аяқтай салайық. Дұрыс. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Бізді қосылмай қалды. А, мен қосып тұр қазір. Жоқ, бізге анау басқаннан кейін жазды. Бір ұпай көрген жоқ. Бізден бір ұпай аттық. Жоқ, біз көрген жоқ, қайттан болды. Алда әндер көп әлі. Әлі қуып жетеміз, озып та кетуіміз әбден мүмкін, сондықтан келесі суретке қарайық. Иә, бірінші басылды. Ал? Кристиану. Жоқ, басып қойды ғой. Жоқ, ар жақ бірінші. Қателессе жауап бере аласыздар. Ал көрейік. Ана Кристиана мырза не деп тұр? Өзім деп тұр ғой. А, мен деп тұр. Мен деп тұр. Дұрыс, дұрыс. Ал, ары қарай. Рахман аға, мен тауып қойдым. Мен. Айтсам болады ма? Қаз-қаз. Мен. Егер қателік болса, мен деп тұр. А. Бұл не? Сол не? Сол сұрап тұрмын ғой, не деп тұр? Бермеңіз Рахман аға, мен деп тұрмын. Ойынның қызығы сода ғой. Басым деп тұрмын, мен деп тұрмын. Одан кейін мен деп тұр. Неге өйтті? Неге өйтті? Неге өйтті тұр? Ал, екі ақ сұрет қой өзі. Уақыттың тұрған жүктер. Беске дейін санай. Беске дейін санай. Қатөрес. Бір. Жоу ол емес. Екі. Бір. Екі. Үш. Үш. Төрт. Бес. Бес. Бізге өте ма? Ал. Мен басып қояқты. Ал ал. Мен де бойла деген ән ғой бұл. Сосын сосын ары қарай. Самалды есеп өткен. Мен де ойла. Кристиану гол салғанда. Дұрыс, мен де ойла. Айжан. Нұрмағанбет, Нұрмағанбет. Ойлап тұр екен ғой мынау да. Рахман аға, ойлап. Пасор тұр. Бұл сурет негізі дұрыс. Рахман аға. Ойланып тұрған былай ойлап. Жоқ, ол мен ойлап. Жоқ, дұрыс ойланып тұрған. Ойланып тұрған былай ойлап тұрады. Ойланып тұрған сурет. Мына сурет тауыстырыңыздаршы. Мына сурет негізі дұрыс емес. Дұрыс емес, процесс. Дұрыс емес. Ол Айжан Нұрмағанбетова мен Қайрат Түнтеков. Жалпы Айжан әпкеміздің әні бұл өзі. Иә, иә, әрине. О бастан. Арасында бәй-бәй дейтін бала бар ғой. Иә, иә, сол бала білеміз.
Жақсы бала өте. Ары қарай кеттік. Ал. Ал. Не көріп тұрмыз? Қиындау ма екен? А, басылды. Алау, немес па? Қайсы? Оттай болып, жүрегің шоқтай болып деген. Нана нейма? Қайсы? Шоқ қыздар. Шоқ қыздар қойының аты. Жүрегім оттай болып, нана ней. Сосын? Шоқ қыздар қойының аты. Шоқ қыздар. Жоқ. Ойланыңыздар. Тағы бастыңыз ба? Жоқ. Кім басады, сол жауап береді. Е, бастыңыз. Не болды? Оны бір сүрет не деп айтсақ болады? А? Бір сүрет. Оң қашықтар қой. Ашық оты жана берсін. Ашық оты жана берсін. Содан кейін? Ашық оты жанады жана берсін. Жұбайлардың жолдары бола берсін. Содан? Келген жылдар қосылған екі жасқа. Бақыты мен байлығын ала келсін. Уақыт айту керек болмай, сразу мен қойып тұрмын. Мен соны айтып тұрмын, не оттай жанап тұрып тұрмын да? Енді ана екеуі тұр ғой енді, екеуі қашып. Жоқ, мынау гүлге ұқсап кетті біз. Ол жанып тұр ғой енді, жан лаулап тұр ғой. Көтеріліс болып кетуі мүмкін, сондықтан қарсыластарымызға бұйрық болған екен. Құтты болсын, дұрыс жүрмейді. Біз айтып тұрмыз. Өз еңбектерімен тапты, дұрыс. Ал, ары қарай кеттік. Келесі әнді көрейік. Керемет ән. Бастыңыз, не болды? Емес па? Қайсы қалай? Анау балалар, е? Балалар. Қарпеу туған күн. Қарпеу деп тұр. Оған, соған көңіл бөлеміз ба? Иә. Жазуға? Жазуға қара көрек. Бірақ ол туған күнді білдіре ме? Туған күнді білдірмейді, е? Мынау не деп айтса, оның ойыншық. Туған күнді білдіре. Туған күн ба? Бала туған. Туған күнін білдірмейді. Ана бақытты смайлик қой, е? Иә. Бақыт деген менің бала күндерім. Жоқ, қателестіңіздер. Сіздер не дейсіздер? Сол бірдей ғой. Бүгін сенің туған күнің балапаным дәулетім. Содан? Сені бүгін құттықтайды. Ой, туған құттықтайды әулетім. Содан? Азамат боласқа. Азат елдің сәулетін. Бақытты бол, табысты бол, жеңістің жас сәулесін. Қабылдайын ба, қалдамай қоймын? Енді өзің айтып отырсың. Қабылдай беріңіз. Дұрыс па? Дұрыс болған, хэппи деген туылған. Жаңа туғаныңды білдіре ме деген неге олай емес деп ойлап қалып, негізі дұрыс негізі айтып. Дұрыс емес. Дұрыс емес па? Ойладыңыздар, қараңыздар. Онда да ойланайын. Онда ойланайын. Ойланыңыздар. Бұл ретро ма деп? Жеңіл сұрақ. Ретро деп айтуға болатын шығар, бірақ бояуы сиясы әлі кеппеген негізі жақсы ән. Бейне баяны керемет бұның. Иә, неге бастыңыз? Сәби болғым келеді ау. Қазір өте, қателесе сіздер айтасыз. Басып қойыңыз. Мана бастыңыз, мана бастыңыз. Жоқ. Ал, не болды? Не үшін бастыңыздар? Жылайтын. Бейне баяны кім түсірген? Ішін бейне баян жоқ болған. Жауап жоқ, а? Ал бастыңыздар. Мана бастыңыздар. Ал. Кеше бастып қойғанбыз сіз. Жоқ жоқ па? Жоқ, бар ғой. Қайсы? Лұқпан ағаның жаңағы сәбилер жыламайды деген мәлімес білер. А, содан. Сол емес па? Айта берсеңізші, айта беріңіз. Сол ғой. Айтшы, әні қалай еді? Әні қалай еді? Лұқпан ағамыздың, е? Лұқпан ағамыздың әні ғой. Дұрыс. Сәбилер жыламасын деген ән ғой. Сәбилер жыламасын, дұрыс. Енді әуенін айтсаңызшы. Әуенін есіме салып жіберші. Жаңа айтып отырмын. Ананың аңсаған менің қалай еді? Жоқ, біліп тұрмыз әнді. Сәбилер жыламасын. Біз айтсақ болады. Сәбилер бақыт болуға лайықты. Біліп тұр. Дұрыс, қабылдаймыз. Әнді атай тұрса ең басты. Сәбилер жыламасын. Сәбидің бәрі бақытты. Дұрыс, атауын да дұрыс айттыңыз. Сәбидің бәрі бақытты болу үшін жаралған. Иә. Қандай десеңіз, қандай ән, а? Ал, соңғы ән. Бұны табасыздар ма, таппайсыздар ма, білмеймін ғой. Ал, қарай. Қазақстан, еліміз жарқырар. Біз айтып, біз бастық қой. Welcome to Қазақстан. Райдер бастық қой. Жоқ, біз бастық қой. Бір нотариус бар ма? Жоқ, біз бастық қой. Соңғы қарай-қарай, айта беріңізші. Welcome to Қазақстан. Алау тобы. Еліміз жарқырар. Дұрыс. Бұл бастық қой.
Кім басты бірінші? 15-те 10 алтын ми тобы енді алдыға шықты. Алма кезек. Бағана сіздер алға шыққандар, енді сіздер алға шықтыңдар. Тамаша. Ал енді алда енді менің өзімнің жақсы көретін керемет кезеңім бар. Ол ойдан тап деп аталады. Төртінші айналымда 5 тапсырма бар. Әр тапсырма 2 суреттен тұрады. Ойыншылар суреттердегі бейнелерді біріктіріп, жасырылған затты немесе тұлғаны анықтау керек. Әрбір жауапқа 5 ұпай беріледі. Күнделікті супермаркеттерде тұтынушылар қолданатын жүк арбаның қалай пайда болған білесіздер ме? Оны 1936 жылы ойлап тапқан АКШ азаматы Сильван Голдман екен. Азық-түлік сататын үлкен дүкеннің иесі тұтынушылар үлкен заттарды көтеруді ауырсынып, көбіне сатып алмайтынын байқаған екен. Бірде ол бір әйелдің баласының үлкен ойыншық машинасына заттарды салып, сүйретіп бара жатқанын көріп қалады. Осылайша дүкендерде арнайы заттарды салатын себет пен арба пайда болады. Ал біздің ойыншылар байқампаз ба? Жоқ, әлде байқампаз емес пе? Қазіргі кезеңде байқаймыз. Қазір экраннан сүрет шығады, сол суретті құрастырып, бір зат немесе бір атау, бір адам кез келген нәрсе шығуы мүмкін. Соны табуға тиіссіздер. Дайынсыздар ма? Қараймыз ба экранға? Кеттік, қарайық. Екі суреттің қосындысынан не шығады? Бір нәрсе шығады. Е? Хатико ғой. Ол хатико, яғни ит, е? Е, ит. Ну, сәби, бала. Мақал мәтіл ме, не бұл? Мақал емес. Бір нәрсе шығу керек та? Ол адам болуы мүмкін, жер болуы мүмкін, зат болуы мүмкін. Ал бастыңыз ал. Не болды? Бұл меніңше екеуді қарап тұр, бұл көзқарас сияқты. Қарау, яғни. Фәлсәпалық жауап. Орысша айтқанда взгляд. Жоқ. Сөз шығу керек па сонда? Ит болуы мүмкін, ол адам болуы мүмкін, ол күшік болуы мүмкін, ол маймыл, білмеймін ғой не екен. Бір нәрсе шығу, қала болуы мүмкін, жер, су, кез келген нәрсе. Екен қосса керек болды. Хатиқы біз ит деп аламыз бұны да? Ол ит. Ит деп аламыз. Анау бала екен қосқанда не шығады? Иттің баласы ғой. А? Иттің баласы. Иттің баласы. Иттің баласы. Баласын. Енді соны бай қорытындап келген не деп айтады? Ал немене? Иттің баласы. Ол күшік деген ғой. А, күшік. Шүп. Экранға қарайық. Қарайық. Иттің баласын біз таптық, күшік сендер таптыңдар ғой. Иә, иә. Күшік. Иттің баласы күшік. Сендер мен деп ойлап отырсыңдар, мен деп ойлап. Жоқ, біз мына топ беріп отырмыз да. Ә, есіңде ма боп тұр ғой. Біз топ беріп отырмыз. Олар да бәле ғой, пайдаланып отыр ғой, көрдіңіз бе? Жақсы. Түсінікті ғой, иә, ойын. Ары қарай әлі көп сұрақтар. Келесі суретке қараймыз. Ал бас қойдыңыз. Өте дұрыс істедіңіз. Мына қыз не қыз ал? Өзіне ғой жүрген. Мына қыз жоқ деген. Рахмана. Қыздың әкесі болса айтар едім. Но шкаф. Анау шкаф. Уақыт бойынша айтыңыз, не екеніңіз? Ой, қой, сендерге уақыт агрессия жоқ. Жоқ, дұрыс, дұрыс. Алдамыздар. Екі ақ сурет. Иә, қызға мұқият қараңыздар, маңайына қараңыз. Шкафтың ішіндегі қыз деп қояйын деп. Ал енді жасырынған ба? Боксер таба алмайды, біз асықпай отырмыз. Енді көрейік, қазір қарайық. Бұл жауап өте қиын болып тұр ғой. Өте қиын болып тұр ма не? Жоқ, табыңдашы берік сіз. Ал жақсы, мен тауып қойдым, бұл ас үйде тұратын мұздатқыш. Тағы қалай? Шаң сорғыш десең. Тоңазытқыш. Не сөйтіп айтсаңшы енді. Қарай, енді ол көңілді бағдарлама ғой енді. Тоңазытқыш бұның аты. Golden Biz miyimiz bar mahalla yetib Biz mahalla yetib qoldik. Bizga qatsuqqa kelgan o'yinchilar bar so'ray qo'y. Mahalldan chiqa olmay qoladi qo'y. So, mana mahalldan boshlagandan keyin so, mahalldan chiqa olmay qoladi. Birinchi mananı qo'ygansan, mana mahalla qo'y. Tek mahalldan bo'lsin desin. Keremet, keremet. Al, tag'i bir suratga qarayq. Yaxshilab. Жер мынау не сурет? Жұрт. Мынау кім бас? Сіздер басып қойдыңыздар ма? Мынау не болады? Қағаз. Бұл енді ана егіншілер жер жыртады да. Біздің ойымызша бұл жер жырту. Аха. Жер жырту. Жерді жырту. Иә? Негіз. Жер жыртып көрдіңіз ба?
негізі соқа мен жыртады. Қашан? Неге ондай келді? Екі сөз қоссаң, жарайды. Ұрысып көрейін деп отырсыңдар ғой, тура. Қарай. Жер жырту дұрыс. Жер жырту ғой. Ана жер жырту тұрады ғой. Сұрақ қиын емес деп ойлаймын мен өзім. Не деп отырмыз? Ал енді ары қарай кетейік. Осы тақырыпты отырмыз. Ары қарай кеттік. Не көріп тұрмыз? Басастырма басайық ба? Ал бастыңыздар. Маған бұл мынандай сөз сияқты. Көз бояушылық деген бар да. Көз бояушылық деген. Алдау ма? Білмеймін мен, мынада алдау. Фокус. Қыз көзін бояп жатыр. Мынақта бояу, көз бояушылық деген. Алтын миға келді. Кем бір қосақ қой? Фәлсапалық жауап береді екен сөзіңіз. Жаптас қызды картайтып қойдым. Ал бақ біз мына кірпігін бояп жатыр. Бізде көрейікші мына тағы бір. Тұрады. Екінші. Сонымен не болды? Вариант. Ақылдап шешті. Жауап не болды сонымен? Айды қозыншы білесе қозыншы. Монтиып отыра бер деген. Ол сіздің парасаттылығыңызға сеніп отыр ғой. Сіз оның басының... Қазаңыздан тауып отыр оғаның бәрі. Асеке сіз оның басының көлеміне қарамаңыз. Ойланы осы. Жоқ енді тәрі. Енді біз көрекші бір. Жауап жоқ е? Ақылдасы бәрі, ақылдасы бәрі. Енді ақылдасы бәрі, тез ақылдасыңыздар. Кірпігін бояған қыз е? Жауап жоқ дейді. Оши түсінбедім мен. Жақсы түсін. Ал, не дейсіздер ал? Не болды жаңағы? Қарқын қайда? Не? Нелер көріп жатырмыз. Көріп жатырмыз. Жа, алтын ұсынып жатыр, ми ондай емес деп жатыр. Біз енді кемпір мен әйелдің ортасында, қыздың ортасында әйел болатын шығар деп тұрып өзіміз ойлап қойдық. Кемпір болсақ деп айтамыз ғой, енді. Ортақ көмек берейін. Ал. Иә, тетікті басуға дайын отырмыздар. Кемпір қозақ енді түрлі түсті ғой енді, иә? Онда бояу болсын. А, бояу. Көз бояушылық дедім, яғни көз емес, бояудың өзі. Сол майына шығамай қалды деді. Ал бояу ғой, бояу ғой. Бояу ғой. Жалпы бояу. Бояу. Мен дұрыс тап тұрғанда, да, көз деген сөз алып тұр, бояушылық деп дейсіз ғой, деген. А, айналып қасығын табады дейді. Көз бояушылықтан айналып келіп қайтадан бояуға келдіңіз. Бояу ғой, бояу кәдімгі. Жақсы, керемет. Ал енді соңғысы. Қарай. Бұл не қырып отыр? Ал басқалыз. Болмай қалды. ГАИ қызметкерлері сияқты мен ойымша. Неге, неге? Өйткені 112 деген енді полиция ғой. Мынау желетке май қызметкерлерінің жасыл желеткелері болады. Полиция ма? Жақсы. Қабылдамаймыз, дұрыс емес. Иә. Сонымен жаңа айтып кетті қарсыластарыңыз, анау құтқару белгісі деп, иә? Сонымен не болады сонда? Анау күрте. Екеуін қосқанда? Құтқару белгісі мен күрте ме? Жилет қой. Брон жилет. Айта берсін. Брон дейсіз ба? Бізде жоқ. Оқ қағар. Е, оқ қағар ғой. Оқ қағар деймін, қазақшасы қалай? Оқ қағар. Брон жилет дейді, оқ қағар дейді. Дұрыс емес. Жақындадыңыз ба? Бір мына белгіге қарап енді жаңа ми басқа түрін айтты ғой. Бұл енді шұғыл телефон шалу. Мынау жейде, бірақ бұл полицияның жейдесі емес, негізі бұл өрт сөндірушілердің жейдесіне ұқсайды. Сондықтан өрт сөндірушілер сияқты бізге. Өрт сөндіруші. Өрт сөндіруші? Жоқ. Мұнда мынау енді мынау. Жауаптарыңыз өте жақын. Екі топтың да жауабы жақын. Негізі сонымен онда үшінші сұралды. Үшіншісі. Басыңыз. Мен бастық. Жанбай қалай беді. Үшіншісі қалды. Ол не қалды? Медицина қызметкерлері. Жоқ. Брон жилет па жан дейді. Яғни құтқарушы күртеше. Міне. Біліп отыр ғой, біліп отыр. Енді қарайық бірақ дегенмен де дәлелдейік, а? Құтқару күртешесі. Суға түскенде құтқарады. Ана құтқару. Құтқару. Иә, дұрыс, сол таппайтынбыз ғой. 20-5 алтын ми алға шықты. Алда тағы да қызықты кезең бар. Рұқсат болса соған өтейік. Бұл кезеңнің шарты мынандай. Бір ойыншы ортаға шығып,
экранға теріс қарап тұру керек. Ал екінші ойыншы экранға қарап, суреттегі тұлға жайлы мағлұмат айтады. Егер бірінші ойыншы тұлғаның аты жөнін дәл тапса, 2 ұпай беріледі. Бірақ 1 минутта 10 тұлғаның кім екенін тауып үлгеруі тиіс. Радионы алғаш кім ойлап тапты деген сұраққа әлемде бір жақты жауап жоқ. Ресейліктер Попов десе, еуропалықтар Маркони, америкалықтар Тесла, франциялықтар Эдуард Брандли, ал үнді халқы Жагадиш Чандра ойлап тапты дейді. Негізінде радионы жасауға себеп болған электромагнитті толқынды ашқан Генрих Герц екені даусыз. Әр халық өз танитын ғалымдарды алға тартады. Демек, айтулы тұлғаларды тану, олардың қоғамға сіңірген еңбегін білудің де маңызы зор. Ал біз танисың ба кезегіне келіп жеттік қазір енді ортаға. Бір адам шығу керек, теріс қарап тұрады да екінші адам түсіндіреді. Тұлға туралы мағлұмат береді, бірақ минут беріледі, бір минуттың ішінде 10 тұлғаны табу керек. Кім екенін? Аттарын айтуға болмайды. Сонымен сіздер жақтан бастайық, кім ортаға шығады? Бір минут ішінде 10 тұлға ма? Да? Ал көрейік онда. Келе қалыңыз, тұр ортаға тұрыңыз. Бұл шайнап керек онда. Шайнап тұру керек. Дайымыз ба? Мен танымай қалмайын шыққан адамды. Танымасаңыз келесі деп өлесі. Келесі деп өлесі. Келесі деп өлесі. Уақыт тапшы да. Кеттік ал. Енді танымай қалсам. Ол Ахмет Байтұрсынов па? Келесі, келесі. Келесі, келесі. Кім бол? Актер. Сіз айтпайсыз. Келесі ме? Келесі, келесі, келесі. Ой, шетелдің актері ғой ол. Таппайсыз ол ұзақ. Келесі. Кім? Атамекенді айтатын әнші. Ескендір. Апай, атамекенді. Әйел адам. Әйел адам. Прима. Мақпал апайдың деңгейлесі. Мақпал апаймен деңгейлесі. Әйел адам. Жұрынбай. Ой, ой, ой. Күйші, күйші. Әйел. Әйел күйші. Атақты күйші. Иә, сәуле. Жоқ, жоқ, ол термеші ғой. А, иә. Жеміс жидекке қатысы бар аты. Атын айтуға болмайын деп тұр ғой күйші. Жеміс жидек. Кім? Келесі ма? Келесі, құрсын. Келесі. Келесі. Танымаймыз жоқ қол. Боксер, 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 біздің боксер шетелдегі. Атақты. Геннадий Головкин. Иә, келесі. Сразу осындай ма не? Жеміс жидек деп ойласыздар. Сен бірақ айналысылмайды. Ана кімді? Түсіп отырамыз дұрыс та, орындарымызға отырайық. Самолетта. Енді сонымен қойын, келесі де көріп танымайтын. Жақсы, кім шығады? Мен мына кісі Николас Кейджті маған қалай түсіндіреді, сол маған қызық болып тұр да. Ахмет Байтұрсынов қой деген сияқты айтшы ғой. Түсінбесе. Николас Кейдж қой жаңағы. Реке дайынсыз ба? Ал дайын. Не деп айтасыз Николас Кейджті? Сен айтып тұр ғой, қалай түсіндіреді екен маған. Ал дайынбыз ба? Қай кино? Ал. Кеттік ал. Бұйра келіп жатыр ма тездеген? Ол кісінің қара сөздері өте көп. Абай Құнанбаев. Иә. Әрекет. Өлеңін айта аласыз ба сөздерін? Ары қарай кеттік. Келесі. Ой, мына фарс кино актер Вин Дизель. Жоқ. Бір қарап алсайшы артына. Шаштас. Той атың. Кеттік ары қарай. Келесі. Вин Дизель емес пе? Жоқ. Мақпал апай, Роза Рымбаева, содан кейін кім? Үлкен апайларымыздан өнердегі әнші. Сағындырған әндер ай. Сағындырған әндер ай. Кім, кім, кім? Майра Ілясова. Скрипачка біздің скрипка. Жәмила Серкебаева. Иә. Ары қарай. Жеки Чан. Жоқ. Ары қарай. Брюс Ли. Иә, иә, дұрыс, дұрыс. Суға жүзу олимпиада чемпионы біздің судан жүзген орыс жігіт қазақстандікі. Фамилиясы Бадан келеді. Болды, болды. Қабылдамаймыз, қабылдамаймыз. Уақыт өтіп қалды, уақыт өтіп кетті. Фамилиясы мен бұлар көп айтты. Нұрғали Нүсіжановқа теңге таппай қалған несі? Ән айта салу керек. Сап бермейді ма? Сонымен бұл кезеңде отыра қалайық, отыра қалайық. 8-4. Ал жалпы есепті қорытындыласақ 73-44. Алтын мый тобы алдыға шықты. Алтын мыйра алтын мый берейік онда. О баста айтып тұр. Негізі жақсы атты қойған. Ырымдап, ырымдап. Сен болсаң қате деп. Жақсылыққа жорды көрді. Жақсы. Сіздерге күміс берді, күміс берді.
Мына шынымен сондай екен ғой. Иә, солай ғой, солай ғой. Өмірдегі ең қымбат нәрсе уақыт. Ал уақытты пайдалы нәрсеге арнау оның құнын арттыра түспек дейді қойшылар. Кім білгір тамашалауға арналған уақыттарыңызды мазмұнды деген ойдамыз. Қымбат көрермен, эфирде келесі кездескенше аман болыңыздар.